Kiyim kişek dükkanları, şaştaraz және gül сататын орындар. Бұл субъектілердің жұмысы еліміздің барлық өңірлерінде мамыр айының басында жанданды. Қазіргі уақытта аталған нысандарда санитарлық талаптардың сақталуы жіті тексеріліп жатыр. Жалпы ортақ қағиданы мамандар қаншалықты ұстанып жүр? Тілшіміз тарқатсын. Дан сегодня есть пара мест. Могу записать. Үште жүргенде, сырттан келгенде бәрі бетпердемен жүру керек. Мамандардың қолдарында қолғап және антисептик. Кіреберістегі үстелдің үстінде де сепкіш құрал тұр. Отырған клиенттердің арасы 1,5 метрден кем болмауы тиіс. Ал ең бастысы шашын қиғысы келген адам шаштаразға келмес бұрын телефон тұтқасын көтеріп, нөмірді теріп шаштараздың өзімен белгілі бір уақытқа келісу керек. Барлығын тек маскамен қабылдап жатырмыз. Бұрын күніне 30-40 адам қабылдасақ, қазір 3 есе, даже 4 есе кем клиенттер. Өткені бір күнде әр мастер 10 адамнан қабылдаса, қазіргі таңда карантин жарыланғаннан бері 3-4 адам қабылдаймыз күніне. Мамандардың айтуынша, әр адамның шашын қиюға орта есеппен 30 минут уақыт кетеді екен. Әр клиенттен кейін қолданыста болған қайшы мен тарақ спиртпен немесе отпен залалсыздандырылады. Тек шаш қию қызметін көрсетуге ғана мамырдың 4-інде рұқсат етілсе, тырнақты әрлеу жұмыстарына 11-нен бастау беріліпті. Мұндай қызмет көрсететін нысандарда да талаптар жіті сақталуы керек. Клиенты приходят нам в масках. Жұмысқа кіріспес бұрын салонды толықтай залалсыздандырдық. Бүгінде келушілерді барлық санитарлық талаптарды сақтай отыра қабылдап жатырмыз. Дегенмен бетпердесі жүргендерде жолығады. Мұндай жағдайда оған масканы өзіміз ұсынамыз. Қағида орындалмаған жағдайда алдымен нысанға ауызша ескерту беріледі, кейін олқылық қайталанып жатса, мекеме басшылығы әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.